Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Оңғар Алпысбайұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Бүгін Ауғанстан астанасы Кабулден қайғылы хабар жетті. Осы елде жұмыс бабымен жүрген отандасымыз террористік шабуылдан құрбан болды. Қазір дипломаттарымыз 1978 жылғы азаматтың мәйітін елге әкелуге барын салып жатыр. Қаза тапқан отандасымыздың аты жөні жария болған жоқ. Бір белгілісі марқұм телекоммуникация саласында қызмет еткен. Өткен сенбіге дейін интерконтиненталь қонақ үйі Кабулдегі ең қауіпсіз тұрақ саналған. Шетелдіктер бұл жерді күшейтілген күзет үшін таңдайтын. Кешқұрым мұздай қаруланған алты лаңкес қонақ үйге баса көктеп кіріп, тұрғындарды кепілге алады. Қарсы шыққандарға оқ атып граната жарады. Қанды қырғыннан 43 адам қаза тапқан. Өкінішке орай, олардың ішінде Қазақстан азаматы да бар. Біздің ақпарат бойынша бұл кісі қазан не қараша айында Ауғанстанға келді. Сол кезден бір алған телекоммуникация саласында жұмыс істеп жатқан компаниясының шақырумен болған. Ауған қарулы күштер мен содырлар арасындағы айқас 17 сағатқа созылды. Нәтижесінде террористер жойылды. 150-ге жуық адам құтқарылды. Сойқанды Талибан қозғалысы ұйымдастырған. Кеше біз қонақ үйге орналастық. Кейінірек кешкі ас ішу үшін төмендегі ресторанға түстім. Отырып жайғаса берген кезде бірнеше содырды көрдім. Алдартыма қарамай 4-ші қабатқа қаштым. Бөлмемнен жарылыс пен оқ атылғанын естідім. Құрбан болғандардың көбі шетелдіктер. Соңғы дерекке сай олардың қатарында Украина, Германия, Грекия азаматтары бар. Ғабит Бөкенбай, Арстан Рысбек, Қазақстан ұлттық арнасы. 30 градустан асқан аяздың кесірінен Астанада мектеп және колледждің бірінші және екінші курс студенттеріне сабақ болмайды. Сондай ақ қала аралық және бірнеше бағытта жүретін қоғамдық көлікті де уақытша тоқтатты. Дегенмен аяз астаналықтарды жақындата түсті. Мәселен, әлеуметтік желілерде көлікпен жүргендер жолдағы адамдарды тегін жеткізіп, таксилер бағаны көтерме туралы арнайы бастамалар көтеріліп жатыр. Қазірдің өзінде қалада 15 серікті адамдарды тегін жеткізіп, халықтың батасын алуда. Мұндай игі шараға мұрындық болғандардың бірі әскер Пириев. Бар жұмысын ысырып тастап, таңнан бері аязда қалған тұрғындарды тегін жеткізіп жүрген азамат болашақта дәл осындай бастама үйреншікті жағдайға айналатынына сенімді. Такси қызметін жасайтын кісілер әрине оларды ақша табу керек. Бұл да оларға үшін маусым ғой. Енді бірақ қатты бағасын көтермесе, жұрт деген олардың қызметімен қолданылса, ал тағы да біздің қаланың тұрғындарына мүмкіншілігі бар кісілерге, азаматтарға айтарым, қандай аз ғана бір ақшамен 2-3 мың теңгеге бензин құйып алса, үлкен жұмыс жасауға болады. Жалпы осы апта бойы синоптиктер солтүстік Қазақстан, Ақмола, Павлодар, Қарағанды және шығыс Қазақстанда 35-45 градусқа дейін қатты аяз күтілетінін хабарлайды. Сондықтан төтенше жағдайлар қызметі осы аралықта алыс жолға шықпауға кеңес береді. Күн райына байланысты ақпараттар қосымша хабарланып тұрады. Павлодардың төтенше жағдайлар қызметі күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Мектептерде оқу тоқтатылып, барлық бағыттар бойынша көлік қозғалысына шектеу қойылды. Облыс аумағынан шығатын жолдарда жедел көмек бекеттері құрылды. Ол жерде 40 техника және 150-ге тарта жеке құрам қызметкері кезекшілік етуде. Сақылдаған сары аязда бірнеше көлік отқа оранды. Болат Аманбаевтың бейнематериалы. Бүгін таңғы 8-де Торайгіріп пен Кутузып көшелерінің қиылысында трамвай әпсәтте отқа оранды. Қатты аяздан электр кабелі мортсынып, көлік мүсіне түсіп, от ұшқындаған. Қоғамдық көлік ішінде 5 адам болды. Олар дер кезінде сыртқа шығып үлгірді. Экстремальные погодные условия. Қатты суықтың әсерінен болған жағдай. Бүгін таңертең 40 градус аяз болды. Апат орнына дереу жетіп, айналасы 2 сағатта жөндедік. Жанған көлікті сүйреп әкеткен соң, таңғы сағат 10-да трамвайлар кестеге сай жүре бастады. Ал кеше қаланың қақ ортасында жолаушылар автобусы өрттенді. Өрт сөндірушілер келіп жеткенше көліктің артқы бөлігі тұтастай жанып кетті. Өрттің жалпы ауданы 6 шаршы метр құрады. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің бастапқы себебі қозғалтқыштағы қысқа сымдардың тұйықталуы. Аяз түскен 2 күн ішінде ондаған жеңіл көлік отқа оранды. Көбі газбен жүретіндер. Қазір қаладағы барлық қоғамдық көліктердің техникалық жағдайы бастан аяқ тексеріліп жатыр. Себебі аязды күндер әлі алда. Ертең ауа температурасы шамамен 45 градусқа дейін төмендейді. Сондықтан арнайы штаб аяздың беті қайтқанға дейін алыс жолға шығуға тыйым салды. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.
Ақтөбеде автобустың жанып кетуіне өрт қауіпсіздігінің сақталмауы себеп болған. Ешқандай қылмыстың белгілері жоқ, бұл қайғылы жағдай. Тексеру жұмыстарын аяқтаған комиссия мүшелері осылай деп мәлімдеді. Тергеу кезінде оқиға орнында дәнекерлейтін шам табылған. Сондай-ақ 5 литр бензин құйылған пластмасса ыдыстың болғанда анықталды. Өрт қауіпсіздігі сақталмаған деген болжамды аман қалған жолаушылар да растаған. Бұған дейін хабарлағанымыздай қаза болғандардың мәйіттері Өзбекстанға жөнелтілді. Ол жақта бірқатар геномдық сараптамалар жүргізіліп, марқұмдардың денелері туыстарына беріледі. Установлена причина пожара. Автокөліктің қозғалысы өшіп қалып, көліктің іші салқын болған. Сол кезде дәнекерлейтін шам жылтқышы ретінде қолданылған. Ол 2 сағаттан астам уақыт жұмыс жасайды. Сол кезде 5 литрлік ыдыстағы бензин төгіледі де, от лап етеді. Сөйтіп аз уақытта автобус ішіндегі азаматтардың барлығының өмірін жалмайды. Қандай да бір криминалдық жағдайдың болуы мүмкін деген болжамдар толықтай жоққа шығарылды. Елімізде француз тілінде білім беретін мектеп ашылады. Бұл туралы халықаралық білім көрмесіне қатысқан білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлімдеді. Осы көрмеде Францияның Қазақстандағы елшісімен стратегиялық әріптестік жөнінде меморандумға қол қойылды. Ал көрмеге еліміздің және шетелдің 100-ден астам университеттері қатысты. Барлығы өз жетістіктері мен тиімді тұстарын айтып, қазақ жастарын оқуға шақырды. Халықаралық білім көрмесінен тілшіміз Ғабит Ұзақбай сөйлесін. Мұнда жүргеннің көбісі мектеп оқушылары, ұстаздар және атаналар. Қалайда осы көрмеге қатысу керек деген қатаң талап пен мәжбүрлеу жоқ. Барлығы өз болашағы үшін өз еріктерімен залды толтырған жастар. Жыл өткен сайын осы көрмеге дамыған елдердің оқу орындары көптеп қатысуда. Міне соның бір дәлелі, өркениетті Франция біздің елмен келісім орнатты. Алдағы уақытта Франция мемлекетімен білім саласындағы байланыс күшейеді. Әрине, қазіргі уақытта бізге көп жұмыстарымыз алдында, оның ішінде француз тілінде мектептерде ашамыз. Мына болашақ программасы өзгереді, сосын мына гранттар берілетін сандарын көбейтеміз. Енді қойылған мақсаттарымыз 500-ден 5000-ға 5 жылдың ішінде жету. Осы күні Францияда 50 мыңға жуық Марокко азаматтары, 35 мыңнан астам Қытай жастары білім алып жүр. Ал қазақтардың саны 550-дің маңайында. Елші қызметіне жақында ғана тағайындалған Филипп Мартине аз уақыт ішінде қазақ тілін үйреніп алған. Енді қазақ жастарын Францияға тартуға мықтап кірісемін деп отыр. Жақын арада біз стратегиялық әріптестікті орнатуымыздың 10 жылдығын атап өтеміз. 2000 жылдан бері біздің екі еліміз стратегиялық әріптестер. Стратегиялық серіктес дегеніміз не? Бұл біздің болашағымызды бірлесіп жасауымыз. Көрмеге қатысқан және өз елінен қазақ жастарына 200 тегін оқу грантының бөлінгенін айтқан венгрия елшісі де қазақ тілінен қиналып тұрған жоқ. Құрметті министр мырза, құрметті ханымдар мен мырзалар, қымбатты студенттер. Қазақ тілін тез үйреніп алуды шетелдік азаматтар бірнеше рет дәлелдеп берді. Бірақ осы қазақ тілі өзгеге оңай, өзімізге қиын болып тұр. Сондықтан ең құрығанда тілін құрметтей алмайтын елде қандай білім болсын, әйтеуір жастар алысқа кетуге алаңдап жүр. Шын айту керек, енді Қазақстанда білім беру жүйесін бұлар бәсекелестікке қабілетті деп санамайды. Және де біздің қазақстандық нарықта жоғары бәсекелестік болу үшін, және де нарықта өз орын табу үшін оқушылар, студенттер әрине түлектер шетелдік білімді алуға ұмтылады. Айтпақшы, дәл осы халықаралық білім көрмесі бүгін 22-ші қаңтарда Шымкентте, 24-ші қаңтарда Алматыда өтеді. Ғабит Ұзақбай, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Шетелден бірер ақпар. Жапония астанасы Токио боранға әзірленіп жатыр. Сондықтан бүгін NHK ұлттық телекомпаниясы еңбекқор халықты үйге ерте қайтуға үндеп, пойыздардың кейбірі жүрмейтінін хабарлады. Осыдан бірнеше сағат бұрын алып мегаполисте қар борай бастады. Оның қалыңдығы ертең 10 сантиметрге жетпек. Токиода жылына кемінде бір мәрте қар жауады. Ақмамық осы жолы тез еріп кетпей, көп жатып алуы мүмкін. Соған байланысты бірқатар экспресс пойыздар мүлде тоқтады. Ал жүрісін доғармаған өзге теміржол көліктерінің саны айтарлықтай азайып кеткен.
Солтүстік Корея әртістерінің Сеулге сапары жалғасып жатыр. Олар бүгін жергілікті ұлттық театрге барды. Бұл делегация ақпанның 9-ында оңтүстік Кореяның Пхенчхан қаласында ашылатын қысқа олимпиадада өнер көрсетеді. Екі мемлекет арасында осы мәселеге қатысты келіссөздер шекарада өтті. Оның нәтижесінде солтүстік Корея алдағы ойындарға 22 атлетін жіберетін болды. Олар спорттың 8 түрінен жарысқа түседі. Мұны халықаралық олимпиада комитетінің өкілдері мәлімдеді. Пхеньян ядролық және зымырандық сынақтарды өткізген үшін қазір қатаң халықаралық экономикалық санкцияға алынып отыр. Сарапшылардың пікірінше, оның оңтүстікке олимпиадада картасында делегаттар жіберуі үлкен дипломатиялық жетістік. 23-ші қысқа олимпиада ойындарына бәсекеге түсетін Қазақстан құрама командасына қолдау және Бұқара арасында қысқы спорт түрлерін насихаттау мақсатында Жайық өзенінде спорттық шара өтті. Атырау қалалық дене шынықтыру және спорттық бөлімнің ұйымдастыруымен қолға алынған игі бастама тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлады. 500-ге жуық адам жиналған спорттық сайыста тегін коньки таратылып, мұз айдынында сырғанақ тебуге мүмкіндік жасалды. Шайбалы хоккей, шаңғымен жүруден жарыстар өтті. Отбасылар арасында эстафеталық ойындар ұйымдастырылып, жеңімпаздарға арнайы сыйлықтар табысталды. Арқашында осындай болған қалаймыз. Атырау қаласында енді биыл қыс кішкене ерекше аяздар тұрып, балдар жақсы ойнап қалып жатыр, мәз болды. Катоктар жасалған, шанамен сырғанау, конькимен хоккей ойнап жатыр балдар. Соның бәрі қызықты өтуде. Мега Силквей сауда ойын сауық орталығы 10 миллионша келушісін анықтап, осы орталықта 1 миллион теңгеге тауар сатып алуға болатын сертификат табыс етті. Мұндай мәртебеге Астана қаласының тұрғыны Берік Қуандықов есімді азамат ие болды. Мерейлі қонақты мұндағы мамандар есікте орнатылған арнайы құрылғының көмегімен білген. Мегадағы марапаттау сәтіне біздің әріптестеріміз де барып қайтты. Қуандықтар отбасының қуанышында шек жоқ. Қаңтардың 14-ті ұлының туған күнін атап өтуге келген. Сол сәтте отағасы Берік табалдырықтан аттап, тосын жайтқа себепкер болам деп ойламады да. Осылайша үш балалы жас отбасы күтпеген қошеметке бөленді. Ең бірінші қызыма коньки алатын шығармыз. Бұл қызымның арманы. Одан соң үйге қажетті затты аламыз. Туыс, дос-жарандарымыз өте көп. Жұмсау жағынан солар көмектеседі деп ойлаймын. Өткен жылы наурызда ашылған орталықтың келушілер саны бір айдың өзінде 1 миллионға жеткен, ал биылғы 10 айда 10 миллионға жету Мега Силквей үшін зор мәртебе. Бұл мұндағы сауда орындарының ғана емес, жаңа форматта халыққа пайдалы сауықтыру алаңдарының көптеп ашылуынан, дейді орталық мамандары. Мәселен, Канго Батут орталығы көптің сұранысына ие. Мұндағы жаттықтырушылар да шетінен спорт шебері. Күнгі-күнге біздің келушінің саны артып барады. Өткені қазіргі таңда Канго секілді ойын сауық орталықтар ашылып жатыр. Бұған себеп, бұл Канго біздің орталығымыз екі бөлімнен тұрады. Бірінші Батут алаңы, екінші өлмелеу алаңы. Бұл ең басты денсаулыққа пайдалы, әлі көңілді. Жалпы еліміздегі мега орталықтарға жылына 36 миллион адам келеді. Өткен жылдың өзінде тауар айналым көрсеткіші 8% артқан. Келешекте келушілер үшін сауықтыру алаңдарының санын арттырып, халыққа қолжетімді қызмет түрлерін көбейтуді жоспарлап отыр. Раушан Сайлауқызы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге осы, эфирде жүздескенше.